Жарко или холодно? Солнечно или пасмурно? Дождь, снег или град? Какую погоду готовит природа? На телеканале «Магия кухни» метеопрогноз «Облачная кухня». Армысыздар, құрметті көрермендер, «Магия кухни» арнасында ауа рай болжамы. Сіздермен бірге Қазақстан медиа академиясы және мен Лаура Өтербаева. Бағдарлама соңында кедр жаңғағын адам ағзасына тигізер пайдасы жайлы айтамын, ал әзірге 47-тің 2-ші жұлдызына арналған ауа рай болжамымен таңыз болыңыздар. Каспий жағасында орналасқан әсем қала, газ бен мұнай өндіретін өнеркәсіп орталығында Ақтау қаласында жексенбі күні күн ашық. Күндіз ауа температурасы плюс 21-23, түнде 10-12 градус. Күн сайын өркендет келе жатқан қалалардың бірі және орасан зор экономикалық, мәдени, туристік потенциалы бар Ақтөбе қаласында ауа температурасы күндіз плюс 21-23, түнде 10-12 градус көрсетеді. Еліміздің батысында, Атырау қаласында күн ашық, күндіз ауа температурасы плюс 28-30, түнде 13-15 градус нөлден жоғары. Сырдария өзенінің оң жағалауында орналасқан Байқоңыр қаласында күн ашық, күндіз плюс 20-22, түнде 10-12 градус. Балқаш көлінің жағасындағы ірі қалалардың бірі Балқаш қаласында кейде жаңбыр жауы ықтимал. Күндіз ауа температурасы плюс 21-23, түнде 10-12 градус нөлден жоғары. Пендесі жоқ кәсіпорындармен танымалы Экибастуз қаласында жауын шашынсыз, күндіз плюс 21-23, түн бұлтты 10-12-0-ден жоғары. Жезқазған еліміздің мысты қазынасында күндіз жауын шашынсыз, ауа температурасы плюс 16-18, түнде 1-3 градус 0-ден жоғары. Атмосфералық қысымы сынап бағынасы бойынша 728 мм. Ең көрікті қалалардың бірі Көкшетауда күндіз жауын шашынсыз. Плюс 14-16, түнде 0-1, ауа ылғалдылығы 88%. Каспий ойпатының солтүстік беткейінде орналасқан Орал қаласында аспан ашық. Күндіз плюс 28-30, түнде 18-20 градус. Атмосфералық қысымы сынап бағанасы бойынша 761 мм. Шығыс Қазақстан облысының өнеркәсіп, мәдениет және әкімшілік орталығында Өскеменде күндіз жауын шашын плюс 10-12 градус, түнде бұлтты плюс 8-10-0-ден жоғары. Павлодарда күндіз жауын шашын болуы ықтимал плюс 12-14, түнде 0-1, атмосфералық қысымы сынап бағанасы бойынша 745 мм. Есіл өзенінің оң жағалауынан орын алған Петропавл қаласында күн ала бұлтты. Күндіз 16-18, түнде 3-5-0-ден жоғары. Ауа ылғалдылығы 92%. Шахтерлар астанасы Қарағандыда күн ала бұлтты. Ауа температурасы күндіз 9-11 градусты көрсетсе, түнде 0-1. Солтүстік Қазақстандағы ірі қалаларының бірі Қостанайда жауын шашынсыз, күндіз плюс 18-20, түнде 6-8 градус. Атмосфералық қысымы сынап бағанасы бойынша 739 мм. Сырдария өзенінің оң жағалауында орналасқан Қызылорда қаласында ауа райы тамаша, бұлтсыз, күндіз плюс 19-21 градусты көрсетсе, түнде 8-10-0-ден жоғары. Ертіс өзенінің екі жағасында орналасқан Семей қаласында күн ала бұлтты. Күндіз ауа температурасы плюс 14-16, түнде 3-5-0-ден жоғары. Ауа ылғалдылығы 45%. Алматы облысының орталығы Талдықорған қаласында күндіз плюс 15-17, түнде
9-11 бөлден жоғары. Атмосфералық қысымы 709 мм. Талас өзенінің бойында созылып жатқан тарихи қала. Таразда күн ашық, күндіз плюс 20-22, түнде 8-10 градус. Нұра өзенінің бойында орналасқан Теміртау қаласында күн ашық, күндіз плюс 12-14, түнде 2-4 градус, ауа қысымы 714 мм. Ұлы Жібек жолы керуен көшінің жолында орналасқан Шымкент қаласында күн ашық, күндіз ауа температурасы плюс 23-25, ал түнде 11-13 градус. Талайдың арманы болған әсем қала Алматыда жауын шашын болуы ықтимал. Күндіз ауа температурасы плюс 16-18, түнде 10-12 градусты құрайды. ЮНЕСКО шешімі бойынша Астана қаласын бейбітшілік қала деген атауы сай деп танып, медальмен марапаттады. Елордамыз Астанада найзға ойнап, күн алабұлтты, күндіз 13-15, түнде 3-5 градус. Кез келген ауа райында өзіңізбен жақындарыңызға қамқорлық көрсетуге тырысыңыз. Ас адамның арқауы демекші, тағамды қабылдауыңызда тұрақты мөлшерлі және әр түрлі болуы тиіс. Күнделікті ас мәзіріңізге міндетті түрде кедір жаңғағын қосуға дағдыланыңыз. Кедір жаңғағының қабығынан тұмба дайындап береңіз. Сонда сіз бұлшық етінің ісуінен кеудеңіздің созылмалы ауруынан құтылып, иммунитетіңізді жоғарылатасыз. Кедір жаңғағы басқа жаңғақтарға қарағанда майлы қышқылдармен, Е және Б дәрумендермен толыққан. Орының басқа ештеңе баса алмайтын ақуыз бен минералды заттар бұл жаңғақтың да құрамында табылады. Олар қан ыздық пен асқазан ауруыңызда өте пайдалы. Ал артериялы қан қысымы жоғары жандарға бұл жаңғақтың берер пайдасы мол. Сіздер үшін ауа райы болжамын ұсынған Қазақстан Медиа Академиясы және мен Лаура Усербаева. Келесі кездескенше сау саламат болыңыздар. Казахстанская медиа академия. Это учеба для талантливых, симпатичных и харизматичных. Казахстанская медиа академия. Это уроки по технике речи, искусству интервью, ораторскому и актерскому мастерству. Это работа над голосом и стилем, постановка перед телекамерами, тренинги личностного роста, мастер-классы со звездами. Это настоящие съемки и зрители, которые увидят вас в настоящем телеэфире. Казахстанская медиа академия. Стань медийной личностью. Жарко или холодно, солнечно или пасмурно, дождь, снег или град. Какую погоду готовит природа? На телеканале «Магия кухни» метеопрогноз «Облачная кухня».